Сіз Гиннес рекорд кітабына енгіңіз келе ме? Мүмкін сіз осы видеоны қарап, шешіміңізді өзгертетін боларсыз. Сәлем әлем, Саяхат YouTube арнасына қош келдіңіздер. Қазір біз сіздерге адам баласы жеткісі келмейтін рекордтарды көрсететін боламыз. Ал кеттік. Адамның торнадомен тасымалданған ең ұзын қашықтығы. 2006 жылы 19 жастағы Мэтт Сьюдор трейлер ішінде демалып жатқан еді. Бір уақытта оған торнадо жетіп қалыпты. Торнадо өз жолындағы барлық заттарды, сонымен қатар Мэттті да сорып алды. Торнадо оны 300 метр қашықтыққа тасымалдаған. Ал есептеп қарайтын болсақ, бұл қашықтық 3 футбол алаңымен тең екен. Ең қымбат телефон шоты. Калифорния штатында тұратын Селина Арнстың отбасында 2 сақау ағайын болған. 2 ағайынды бір-бірімен SMS-қа арналған тарифтік жоспармен сөйлескен. Біраздан кейін бұл отбасы көрші елге Канадаға барған, бірақ тарифтік жоспарды ауыстыруға ұмытып кеткен. 2 ағайынды бір-бірімен 2000-нан астам роумингті халықаралық SMS-пен алмасып, телефон шотын $200,000 дейін жеткізіпті. Бұл әзірге ең қымбат телефон шоты. Түрмеде отырып шыққан ең ұзақ мерзім. Пол Гайдер Джуниор кезінде Нью-Йорктағы бай адамды қыңғылдырып өлтіріп ақшаларын ұрламақшы болған. Бірақ полицияның қолына түсіп 20 жылға сотталып кеткен болатын. Түрмеде бірнеше жыл отырғаннан кейін оны ақылынан адасты деп шешімге келген полицейлер оны психиатриялық ауруханаға ауыстырды. Түрмеге қамалғаннан бастап тек 68 жыл өткеннен кейін бостандыққа шығарылған. Бұл түрмеде отырып шыққан ең ұзақ мерзім. Жүргізуші куәлігін алу үшін ең көп сынақтан өткен адам. 2005 жылы Кореядағы 74 жастағы Ча Са-сун жүргізуші сынағының тәжірибелік жағын өтіп, алайда жазбаша емтиханнан өте алмаған. Бұл адам 4 жыл бойы күн сайын жазбаша емтихан тапсырып жүрген. Содан 2009 жылы ақырында емтиханды 960 реттен сәтті тапсырып, жүргізуші куәлігін алған болатын. Ча Са-сун 4 жылда емтихан тапсырамын деп $4,000 ақша жұмсаған екен. Жұмыртқаға ең күшті соққы. Бұл әдейі ұйымдастырылған эксперимент болатын. Жауынгерлік шебер Кирби Ройдың аяқ ортасына американдық спортшы тепкен. Соққының жылдамдығы 35 км/сағатқа, ал күші 500 кг-ға дейін жетті. Бірақ Кирби Рой ешқандай ауруды сезбеген. Өйткені оған өмір бойындағы жауынгерлік тәжірибеде сол жерге көп рет соққан болатын. Содан ол үйреніп кетіпті. Ең ауыр адам. Вашингтонда тұрған Джон Минактың 12 жасындағы салмағы 135 кг болған. Оның тамақтануға деген сүйіспеншілігі артқаны соншалықты, оның 37 жасында салмағы 635 кг-ға дейін жеткен. Жүрегі қатты ауырғандықтан оны 12 құтқарушы адам ауруханаға тасымалдаған. Ауруханада 2 жыл бойы жатып 420 кг-нан құтылған болатын. Бұл тарихтағы ең көп килограммнан айырылған адам. Алайда оның осындай салмағына ағзасы шыдамай 41 жылында өмірден озған болатын. Өмір бойында сынған сүйектердің ең көп саны. Атақты каскадер Ивил Книвил өмір бойында 75-ке жуық мотоциклмен қауіпті секіріс жасаған болатын. Оның барлық секірістері сәтті аяқталмағандықтан ол өзінің 433 сүйегін сындырған екен. Бүйректен алып шыққан тастардың ең көп саны. Үлкен адамдардың бүйректерінде тоз жиналып тасқа айналуы жиі кездесетін зат. 2010 жылы Үндістанда тұратын 45 жастағы Тхан Араштың бүйрегі ауырып ауруханаға түсіпті. Дәрігерлер 4 сағаттың ішінде Тхан Араштың бүйрегінен 172.155 тас алып шыққан екен. Лас-Вегастағы ең көп ақшаны жеңілу саны. Теренс Ватанаби 20 жыл бойы бизнеспен айналысып мультимиллионер болған. 2007 жылы казиноға барып $127 миллион ұтылып қалған болатын. Ватанаби казиноны маған ликер құйып мас қылды деп кінәлаған, алайда сот оның шағымын қабылдамаған. Бір адамға ең көп найзағай соққаны жөніндегі рекорд. Найзағайдың сізді соғатын мүмкіндігі жоқ деуге де болады. Бірақ Вирджиниядағы орманшы найзағайдың барынша көп соққыларынан кейін тірі жүр. 30 жыл ішінде найзағай оны 7 рет соққан болатын. Әзірге болды. Егер сізге осы видео ұнаған болса, оған міндетті түрде лайк басып, біздің арнамызға жазылыңыз. Және де біздің арнамыздағы басқа видеоларды қарауға ұсынамыз.